Петропавлда өңірлік үйлестіру кеңесінің отырысы өтті. Жиында облыс кәсіпкерлерінің өндірісін кеңейтуге және жаңа жобаларын қаржыландыруға қатысты өтініштер қарастырылды. Үйлестіру кеңесінің кезекті отырысына келушілердің қатары әдеттегідей қалың. Бүгін жиын барысында 11 жоба қарастырылмақ. Біреуі несиені кепілдендіру бойынша. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қарастырылатын жобалардың жалпы сомасы 1 миллиард теңгеден асады. Үйлестіру кеңесінде қарастырылатын өтінімдерді жолаушылар және жүк тасымалымен, құс шаруашылығымен айналысатын, құрылыс материалдарын шығаратын, мата бұйымдарын тазалау және жуумен шұғылданатын кәсіпкерлер ұсынды. Қызылжар ауданы Якры селосындағы Атай СК жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 68 жылы құрылған екен. Іргелі кәсіпорын өткен жылы 75 миллион жұмыртқа шығарса, биыл бұл көрсеткішті 102 миллионға жеткізуді жоспарлауда. Серіктестік директоры Әсет Ерсайынов айналымдағы қаржыны толықтыру үшін 60 миллион теңге сұрай келдік дейді. Бүгінгі таңда біз бір корпусты іске қостық. Ол балапандарға арналған корпус, бір айдың ішінде тағы да үлкен құсқа арналған корпусты енгіземіз деп сенімдіміз. Сол бірақ корпустың ішінде 74 мың бас болады. Бұл 60 миллион теңге осы құстың жеміне және де қорапшаларын сатып алуға және де ветеринарлық препараттарды алуға арналады. АТСК-ның өтінімі үйлестіру кеңесінің тарапынан қолдау тапты. Дана Шамзина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.